Биыл жеңіске 75 жыл толмақ. Осыған орай еліміздің үш қаласында әскери парад ұйымдастырылады. Олардың қатарында Семей де бар. Мерекеге орай ардагерлерге құрмет көрсетілмек. Сондай-ақ соғыс кезінде жоғары марапаттарға ұсынылып, бірақ алмаған жерлестерімізді қайтыс болғаннан кейін марапаттау мәселелері қаралуда. Бұл туралы қалалық ардагерлер кеңесінің төрағасы Амантай Доғалақов арнамыздың тілшілерімен болған сұхбат барысында айтып берді. 9 мамыр күні жеңістің 75 жылдығы атап өтілмек. Бұл мереке әр отбасы үшін қастерлі. Өйткені соғыс бірде-бір жанұяны айналып өтпеді. Олардың бірі майданда қаза тапса, енді бірі хабарсыз кетті. Ал елге аман оралғандары туған жердің соғыстан кейін оңалуына үлес қосты. Сұрапыл соғыста жеңіске жету жолында миллиондаған адамның өмірі қиылды. Адамзат тарихында үлкен қасірет әкелген соғыста фашист басқыншыларын жеңу оңайға соққан жоқ. Сондықтан адамзат баласы бұл жеңістің қаншалықты қиыншылықпен келгенін біледі. Биыл жеңіске 75 жыл. Осыған орай еліміздің үш қаласында әскери парад өткізілмек. Біз барлығымыз жеңістің 75 жылдығына дайындалудамыз. Еліміздің үш қаласында әскери парад ұйымдастырылатын болады. Біз Семейде 7 мамырда өткізуді жоспарлап отырмыз. Таяуда қолбасшы министрге Семей қаласының әскери шеруге дайындалатын туралы баяндады. Әскери парад Астана, Ақтау, Семей шаһарларында болады. Бұл қалаға деген құрмет деп есептейміз. Қуатты әскер тәуелсіз елдің берік қалқаны. Әскери парад барысында заманауи әскери техниканы көрсету көзделген. Қазір Катюша дегендер жоқ, басқа қазір өте стратегиялық қарулы күштер, қарулар өте көбейіп кеткен. Сондықтан енді бірақ нететін шығар, енді оны военный адамдармен, оны региональный командование Восток, солармен бәрімен келісіп, қандай техниканы жіберу керек. Енді оның техниканы көрсететін де бар, көрсетпейтін де бар, сол парадқа байланысты талай техниканы көреміз деген ойдамыз. Бәрін енді тексерілден өтеді ғой деп сөйтпекшіміз. Бұл үлкен жастарға тәрбиеге, әсіресе мектеп оқушыларына мына военный термин көзін, военный парад деген үлкен саяси мағынасы бар іс шара ғой. Қазір кезде Семей қалалық ардагерлер кеңесінде 61 мыңдай адам бар. Оның 29-ы екінші дүниежүзілік соғысқа қатысқан. Өңірімізде ардағым ардагерім акциясы аясында іс шаралар ұйымдастырылуда. Соғыс ардагерлері мен мүгедектерінің тұрмыс жағдайымен танысып, үйлеріне жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Бұған қоса оларды қажетті дәрі дәрмектермен қамтамасыз етіп, диспансерлік емдеу шараларын ұйымдастыру көзделген. Сондай ақ соғыс кезінде жоғары марапаттарға ұсынылып, бірақ ала алмаған семейліктерді қайтыс болғаннан кейін марапаттау мәселелері қаралуда. Сәмбек Оспан 1918 жылы жаңа Семей ауданы, Семей облысында туған. 1942 жылы 23 қыркүйекте 81 атқыштар полкіне әскерге алынған. 2-3 дәрежелі даңқ ордендерінің иесі, үлкен нәрсе, орден славы дейді. Ал енді Қызыл ту орденімен иегері, Россия Федерациясының келген ағаздармен куәліктерге байланысты Оспан ақсақал кеңес одағының батырлығына 15 қараша 1943 жылы ұсынылған, бірақ қалай да ала алмай қалған. Өскелең ұрпақты патриотизмге баулу мақсатында жыл бойы білім мекемелерімен бірлесе отырып, студенттермен, оқушылармен кездесу, семинарлар ұйымдастыру жоспарланған. Сондай ақ Жасұлан әскери патриоттық ойыны мен патриоттық әндер байқауы да ұйымдастырылмақ. Жеңістің 75 жылдығына байланысты шараларды жыл бойына өткізу көзделген. Рыскүл Мадвасова, Бақытгүл Қазез, Айдос Айтқалиев, Семей телеарнасы.